Шығыстағы Риддер қаласындағы Шаңырақ қазақ гимназиясының оқушылары биылда нөмірі 11-ші орыс мектебімен бірге оқиды. Өткені кеншілер шаһарындағы жалғыз қазақ мектебінің ғимараты бір жыл бұрын апатты деп танылып жабылған. Шаңырақ гимназиясынан бөлек ғимаратты салу жөнінде шешім шыққан еді, алайда жаңа мектептің құрылысы қашан бітері белгісіз. Риддердегі Шаңырақ гимназиясының ғимаратына қатысты мәселе бұдан 15 жыл бұрын көтерілсе де әлі нақты шешімін таппай келеді. Былтырдан бері қысылып, қымтырылып қазақ пен орыс мектебінің оқушылары бір жерде оқып жатыр. Өз басым, балаларым таза қазақ мектебінде оқыған қалаймын. Тек қана мен емес, көп ата-аналар қалайды. Тек осы Риддер қаласында таза қазақ тілінде мектеп ашылған. Таза қазақ мектебі болсам, мысалы үшін ойлаймын, екі ауысымда орын көп болады да балаларға сыныптың бір ауысымда оқуға мүмкіндік болады деп ойлаймын. Менің қызым жаңағы аралас мектепке барып оқиды. Олар мысалы бір уақытта, мысалы жаңа жылдан 1.90-да жарты жылдықта таңертең оқиды, ал одан кейін түстен кейін оқиды. Мысалы оның ол басқа қосымша сабақтары бар, үйірмеге қатысады. Мысалы таңертең оқиды, ал түстен кейінге белгілеп қойды. Ал ол жаңа жылдан кейін қайтадан ананы ауыстыруға мәжбүр болады да, кішкене балаға да ыңғайсыз болады. Ыңғайсыз болса да шыдауға тура келеді, өйткені қазақ мектебін жеке оқытатын ыңғайлы ғимарат жоқ. Риддерде 16 орта мектеп бар, оның үшеуі аралас. Қаладағы 7206 оқушының тек 1193-і ғана мемлекеттік тілде білім алады. Ал биылғы 42 айына бірінші сыныпқа 600 бала тіркелсе, 100 бүлдіршін ғана қазақ мектебіне барады. 16 мектептің 8-і екі ауысымда оқиды. Бірінші сыныпқа 35 бала өтініш білдірді. Бүгінгі күнге 2 сынып комплектация жасап қойдық. Мектебіміз толық жабдықтары бәрі бар, кітап, компьютер, ноутбук барлығы толығымен жабдықталған. Мұғалімдерге келетін болсақ, толығымен бәрі бар. Екі мектеп бір ғимаратқа біріктірілген соң, бұған дейін Шаңырақ қазақ гимназиясында оқып келген оқушылар қаладағы басқа аралас мектептерге біртіндеп ауысып жатыр. Риддерде қазір екі мектептің құрылысы басталды, соның бірі Шаңыраққа берілмек. Шығыс Қазақстан облысының әкімдігі және де қазақстан жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің арасындағы меморандумға байланысты жобалық сметалық құжаттарының бәрі толық дайындалып, экспертизаға кіріп, қаражаттың бәрі бөлініп, мен ойлаймын, осы құрылыстың барлығы қазір сәлден ғана басталып жатыр. Кішкене ғана шыдам керек сияқты. Шыдамасқа ата-аналар мен оқушыларда басқа амал жоқ, ал жаңа мектептің құрылысы келер жылы аяқталады деген жоспар бар. Олжас Керейхан, Нұржан Қалекенов, Ұлттық арна, Шығыс Қазақстан облысы.